Сәлем, менің YouTube арнама қош келіпсіз. Бүгін мен сізге осындай керемет, дәмді, түрі де, өзі де әдемі кекстің жасалу жолын көрсететін боламын. Менің YouTube арнама міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар, өйткені өте қызықты видеолар көп болады. Және де колокольчикті басып кетсеңіздер, сіздерге мен видео салғанда үнемі SMS барып тұратын болады, қыздар. Жұмысты бастайық. Енді қыздар, жұмысты осылай жұмыртқаны 2 есе көпіртіп алудан бастаймыз. Үстіне 2 есе көпірген жұмыртқаның үстіне шекер саламыз. Шекер салғаннан кейін де тағы да миксерлеп жақсылап көпіртеміз. Шекер өзі еріген кезде осындай аппақ түске енеді. Үстіне сүт және де ақ май салып, тағы да бір келкі болғанша араластырып шығамыз. Енді үстіне разрыхлитель салатын боламыз. Қайсынан разрыхлитель қанша грамм керек екенін, жұмыртқадан қанша штук керек екенін барлығын описанияға жазып қалдыратын боламын. Міндетті түрде описанияны бір қарап шығыңыздар, қыздар. Және де үстіне ұн саламыз. Ұн міндетті түрде електен өткізілген болу керек. Сонда біздің тестамыздың ортасына ауа кіріп, өте ісі пышный, әдемі болып шығатын болады. Енді осы дайын болған сұйық әдемі тестамызды 2 бөлікке бөліп аламыз. Дәл видеода көрсетілгенде теңдей 2 бөлікке бөліп аламыз. 2 бөлікке бөліп алғаннан кейін бір бөлігіне какао салатын боламыз. Қыздар, тіпті граммда бөлшесеңіздер болады, екеуі бірдей болып шығу керек. Бір бөлігіне какао саламыз. Мен 1,5 ас қасық салдым. Осыған цветі әдемі болып шықты, маған ұнады. Сіздер қатты қоюлау болсын, немесе ашықтау болсын десеңіздер, какаоның мөлшерін азайтып, немесе көбейте берсеңіздер болады. Міне біздің 2 тестамызда дайын, қара және ақ тестамыз. Осыны мен осындай арнайы кекс пісіретін силиконовый ыдысқа пісіремін. Сіздер әшейін табаға, немесе 22 диаметрлік неге де простой табаға пісірсеңіздер де болады. Бірақ, если силиконовый қолданбайтын болсаңыздар, міндетті түрде астын майлап, немесе пергамент қағазын төсеп, немесе ұн сеуіп жеріңіздер. Өйткені кекстеріңіз жабысып қалуы мүмкін. Дәл мен видеода көрсетіп отқандай, бір қатар қылып, мраморный қылып, әдемілеп құйып шығамыз, қыздар. Міне, тестаны құйып болдық. Осыны бір сілкіп жіберіп, 180 градуста 50-55 минут пісіріп аламыз. Піскенін осылай тексерсек болады. Если деревянный шпажкамыз құрғақ болып шығатын болса, ол таза піскен деген сөз, қыздар. Осыны абайлап, әдемілеп аударып аламыз да. Кішкене суығаннан кейін жей берсек болады, қыздар. Өте дәмді шығады. Жасап көріңіздер, ас болсын. Және де видео ұнаған болса, лайк басып, колокольчик басып кетуді ұмытпаймыз. Пікірлеріңізді қалдырыңыздар, және де комментарияға менен қандай рецепт күтесіздер, сол жайлы жазып кетсеңіздер болады, қыздар.